Екі жыл бойы миллиондардың электроэнергиясын ұрлаған, Астанада заңсыз жұмыс істеп келген майнинг ферма әшкереленді. Сырттай шағын нысан болғанмен ферма бүтін бір аудан тұтынатын электроуатын пайдаланыпты. Өткені тоққа бақандай 1300 майнингке арналған ақпараттық бағдарламалық кешен, оны суытуға арналған желдеткіш құрылғылар қосылып тұр. Ол үшін қосалқы трансформаторлық станцияда алынған екен, сөйтіп электроэнергиясы үшін болмашы тиын тебен төлеп майнинг өндірісін дөңгелеткен. Ферманың жолын кескен қаржы мониторинг агенттігі 2 жылда тапқан пайданты есептеп шығарыпты, осы уақыт аралығында құны 143 миллион теңгеден асатын криптовалюта өндірілген. Елорда аумағында тиісті лицензиясыз цифрлық активтерді заңсыз өндіру фактісі бойынша қылмыстық істі қаржылық мониторинг агенттігі тергеуде. Күдіктілер 2022 жылдан бастап 2024 жылдың мамыр айына дейін Астана қаласының аумағында белгіленген қуаты 980 киловатт болатын қозғалтқыштарды өңдеу орталығының түрінде жасырылған майнингтік ферманың қызметін ұйымдастырған.